Боливияның ең үлкен қаласы Санта-Крус де ла Сьерраны су басты. Толассыз жауған нөсердің кесірінен Пирай өзені арнасынан асып, алып шаһардағы екі көпір опырылып құлаған. Қоғамдық көлік қозғалысы түгелдей тоқтап тұр. Кейбір аудан тұрғындары жарықсыз қалды. Әзірге құрбандар мен жапа шеккендер жайлы мәлімет жоқ. Негізі тасқын су Боливияның шығыс өңірлерінде әуре сарсаңға салды. Мұнда қауіптіліктің сары деңгейі жарияланған. Өйткені кейбір жерде лай көшкіні жүрген. Күре жолдардың біразы жабық тұр. Ал синоптиктер төпелеп жауған жаңбыр жақын арада толастамайды деп ескертіп жатыр.